Эфирде республикалық радиодың оғай бөлігін. Күн яқшы болсын бәлі олдасылар. Заман сөйле 13 сәт 10 дақиқа. Басылаймыз адем ерегінде арслан ятары бар деп аталған бізім радио беруімізді. Айындырық ярқылдау ол табиатта болатаған көрініс. Айты озаяқ, айындырық ярқылдауы әдемге де айуанға да яшарлық гүртқа да үйкон қауфылық әндіреді. Көбінші әлде айындырық ялғыз ұзын теректің басына соқпа болады. Сонадан себеп, ямғырлы айындырық көшілі кепті заңырауында ялғыз теректің электроқуат баратаған телерінің астында тұрмағы ярамайды. Тағы да бір кеңес, ялаңаяқ сулы ерге баспаға да ол да бек қауфылы. Айындырық ярқылауы сізді яшарлық үйіңізде ыслай қалса не амал етпей боласыңыз. Біріншілей, тез оқ терезелерді ябыңыз. Екіншілей, бәрі электроқуатпан пайдаланатаған приборларды сөндірсеңіз ол да игі болар, деп білдіреді Бәле қазасынан құтқару бөлігінің құлықшылары.
Яз айлары келу мен бәрі яшаушылар тыншаймаға асығадылар. Бірерлер қара деңізге бармаға үлгіреділер. Басқалары десең ағашлықта, орманда тыншаймаға айлақ бек сүйеділер. Көп адамдар орманда түрлі емістер имаға да бек сүйеділер. Бар сонда инсандар орыс қотыр шөплемеге де бек ауасылы боладылар. Бәрі орыс қотыр еушыларға мынадай кеңес. Бір заманда да білмеген танымаған орыс қотырларды жимаңыз. Улы орыс қотырман, енеге болаяқ орыс қотырларды айыр білсеңіз, ол да игі болар. Көп орыс қотырлар заманлар озғаннан соң зиянлыққа шықпаға да боладылар. Сонадан себеп дайым сақлықты тұтпаға керексіңіз. Кенен болса да, улы орыс қотырды еген болсаңыз, саулай іш қазаныңызды марганез әгетпесімен тазаламаға керек, деп білдіреді медицинаның құлықшылары. Қарасы, сатқансың, сен көздерімнің қарасы.
Бөлі үйгілдісілер сүйреттің лаңыз Төлек Бай Абдулқадыровтың «Есте сақла» деген жатлауын. Өмірлі сөзілер атылған оқтай, оларға теңілес яшауды еқтай. Айтылса бір күн тек-тек досларға, яйылып кете замандасларға. Сансыз еллардан еркізсіз өте, айтылып еріп тудыққа ете, сыңып еріпке көңіл көтерсе, арып талыға. Қуатта бере, есте сақлана, өмірлі сөздер, айтылған өліп, емілса көздер. Сүретті, қарайды барғанда сынтаста сүреті, сақланып үйректі ем тұра ниеті, ойылған сынтасқа, қарап аданасқа, көмекей бүлкілдеп толады көз ясқа. Білемен көз яспын, мен оныман ласпын, алдынғындай болып, ем бірерде сырласпын. Күн туып, күн өтіп, яшау да тез кетіп, тегіслене ермен шығып ян шіріп ет, қалғаны бір сурет. Етемен ендіден, тек оған мен өрмет, қамыры от бітіп. 515 году я в этот мир пришла и под родительским крылом, не зная бед, жила. О том, как много зла и слез мне выпадет в судьбе, не ведала, и ты, Кудай, не смог помочь раде. Камыши шумят в степи, а вдали журчат ручьи. Туман покрыл степную даль. Небо чистое, как слезы, в травах утренние росы, птиц перелетных караван. Парчой обшитая кибитка, златым серебром обита, покидает очи стан. В ней красавица нагайка, красотой степи пленённа, невестою дана в Казань. Помнят реки о тебе, плачут ветры о судьбе. Дочь степей Сюмбеген. Царицей стала ты Казани, но чело твое печали, судьба жестокая твоя. Вражья рать у стен Казани, беймурзы все продажны, настали злые времена. Муж убит, а сын малютка, рядом нет отца Юсупа, и трон уж ей не удержать. Помнят реки о тебе, плачут ветры о судьбе. Дочь степей Сюмбеген. Музыка.
шумят в степи, горько никнут кобыли, минарет виднеется вдали. Минарет воздвигнут ею, был народ казанский с нею, теперь невольница она. Помнят реки о тебе, плачут ветры о судьбе, дождь степей зимбие. Біздің белгілі тарихымыз, ілмілерінің докторы Рамазан Керейтов «Ноғайларда шатраш ойын» деген мақаласында бұлай жазады. Немес елгезері шлаттыр. 19-шы өмірдің басында Азов теңізінің жағасында яшайтаған ноғайлардың ішіне яшап, олардың тілін, маданиятын көрген соң, кішке кітап жазып шығарған. Сол кітабында «Ноғайлар шатраш ойын бек сүйеділер, ем ойнайдылар» деп жазған. 20-шы өмірдің басында совет әлімлері Орбели М. Тавер 1936 жылда «Шатранг книга о шахматах» деген кітапты шығарғандар. Олардың тергеулеріне көре шатраш ойыны бас деп Индияда шыққан. Оннан бұ ойын Китайға кеткен, соң Иранға дейін барған. Құбала түрлі халқыларының арапларға, армянларға, грузинлерге, түркілерге ялған. Сол халқыларының әр бірісінде ойының аты да түрлі болған. Испаннар «Акедрекс», араплар «Шатранш» дегенлер. Ойының аты перс тілінен келген «Шатранг» деген сөзден. Тағы да бек терен тергесен, Индия тілінде «Чатуранг» деген сөзден шыққан. Әлеметі сол. 19-шы өмірдің ноғайлар бұ ойынды құланып, оға шатраш дегенлер. Тақтадың үстінде кеплерге ат, патша, тотай, біл деген екенлер. Бұ яқтан ізлеулер де тағы да болаяқ боларлар. Атурасы сол, ноғайлар шахматларға шатраш дегенлер. Сол ойынды халқ сақлаған ем ойнайды. Деп язады өз мақаласында Рамазан Керейтов тарих ілмілерінің докторы. Бәлі юлдасылар, соныман біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.